желтоқсанның 20 күні облыс орталығындағы бас шыршаның шамы жағылды. Биіктігі 18 метр болатын көз тартар әсем шырша 60 мың жарық диодты шамдармен безендірілген. Оның маңында балалар асыр салып, сырғанақ теуіп, мұз қалашығын аралап жүр. Үлкендерде өздеріне ермек тапқан, олар бір топ қарғыздардың биін тамашалауда. Балақайларды көп күттірместен аяз атамен ақша қарда шықты. Мерекенің сәні де енді кіргендей. Көпшілікті келе жатқан мейраммен облыс әкімі Ерік Сұлтанов құттықтады. Ел тәуелсіздігінің мерейтойы жылы табыстарға толы болғанын да атап өтті. Барша қазақстандықтар, оның ішінде солтүстік қазақстандықтар жұртшылығы осы жылды табысты қорытындылады. Көптеген жаңа әлеуметтік нысандар, кәсіпорындар ашылды. Шамалы күндерден кейін 2017 жылға аяқ басамыз. Сіздерге мықты денсаулық, баянды бақыт, отбастарыңызға амандық, елімізге тиісті тілеймін. Шыршаны жағу кезегі де келіп жетті. Аймақ басшысы Аяз Ата мен Ақшақардың кішкентай көмекшілерімен бірге сиқырлы тетікті басты. Шыршаға сән беріп тұрған түрлі түсті ойыншықтар жарқырап, Петропавл аспанын жарқ жұрқ еткен отшашулар жапты. Осы сәтті жыл бойы күткен жерлестеріміз дәстүр бойынша шуақты шыршан айналып әнге басты. Егемен елдің тұрғындары биылғы жетістіктердің 2017 жылы еселенетініне нық сенімді. Бәрі жақсы болды осы биылғы өткен жаңа осы жылы. Енді келешек 2017 тек қана жақсылыға келсін. Біздің халыққа тек бақыт пен қуаныш әкелсін, уайым қайғы болмасын, бар жақсылықтар тілеймін. Жаңа жыл маған, Аяз ата маған сыйлықтар әкеледі. Мен жаңа жылды қатты тосып жүрмін. Помнился радостью. Биылғы жыл табысқа толы болды, балаларым да көп жетістіктерге жетті. Мешін жылы жақсылығын аяған жоқ, тауық жылынан да күтеріміз мол. Мереке қалалық мәдениет үйінің театрландырылған қойылымын аласты. Көпшіліктің көңілін көтеруге арналған бұл концерттік бағдарлама 3 сағатқа жалғасты. Мағжан Жұмабаев ауданындағы Ноғайбай ауылында әлеуметтік маңызға ие нысан іске қосылды. Көп функционалды демалыс орталығының таспасын облыс әкімі Ерік Сұлтанов қойды. Ауыл тұрғындарының игілігіне берілген мекемені жергілікті кәсіпкер Алтынбек Сапаров өз қаражатына тұрғызған екен. Ноғайбай ауылы тәуелсіздік жылдарында көркейіп, дамып келе жатқан елді мекендердің бірі. Мен ауылдың көшелерін асфальт төсеп, жарықтандырып, әр үйге су тартып, спорт алаңын салып, мектепті қамқорлығына алған Ноғайбай жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшылығына ерекше алғысымды білдіремін. Ашылған орталық халықтың осы уақытын өткізіп, спортпен айналысуға мерекелік шаралар ұйымдастыруға аса қажет нысан. Ноғайбай болашағы бұлыңғыр елді мекендердің тізімінде еді. Кейін аграрийлер келіп, жұмыс орындары пайда болып, ауылдың тамырына қан жүгірді. Тіпті қазір тұрғын үйлер мен әлеуметтік маңыздағы нысандар бой көтеруде. Ауылда су да бар, жол да бар, свет те бар, нан да бар. Сол бәрі президенттің арқасында болып жатыр. Өйткені ол кісілер льготный кредит бермесе президентіміз ауыл шаруашылығы көлі бөлмесе бұл болмас еді. Сол ауыл шаруашылықтың, мал шаруашылықтың арқасында үлкен жетістікке біз жетіп жатырмыз. Салтанатты жиын барысында облыс әкімі Ерік Сұлтанов ауылдың көркеюіне атсалысып жүрген бірқатар азаматтарды марапаттады. Олардың қатарында Ноғайбай серіктестігінің механизаторы Берік Есмағұлов та бар. 37 жылға жуық жұмыс істеп жатырмын, механизатор болып істеймін. Жағдайым бәрі тамаша, жақсы. Айлық жасты бәрін аламыз. Енді көріп отқан шығарсыздар, көшеде бәрін асфальт салып, свет тартып, осылай су қосты, мытымымыз ашылды. Елді мекен тұрғындары ауылдағы алға басушылықтарға дән риза. Жаңа демалыс орнында түрлі шараларды өткізуге барлық жағдай жасалған. Ішінде қонақ үй мен кітапханасы да бар. Өңір жетекшісі мәдениет ошағының жұмысымен танысып, оң бағасын берді. Жиын соңы концерттік бағдарламаға ұласты. Жиырма екінші желтоқсан күні өңір энергетиктері кәсіби мерекелерін атап өтті.
1961 жылы өңірімізде нөмір 2-ші Петропавл жылу электроэнергия орталығының алғашқы қазандық агрегаты іске қосылды. Міне содан бері 55 жыл қатарынан орталық солтүстік қазақстандықтарға өз жылуымен жарығын сыйлауда. Биыл кәсіпорынның электрлік қуаттылығы 541 мегаватты құрап отыр. Өйткені ағымдағы жылы мұнда жаңа қазандық пен турбоагрегат іске қосылды. Қазір аталмыш орталықта 2000-нан астам адам еңбек етуде. Тұрғындарды қажетті жылу және жарықпен қамтамасыз ету үшін олардың әрқайсысының жұмысы маңызды. Өңіріміздің энергетика саласы тәуелсіздік жылдарында үлкен даму жолынан өтті. Өңіріміздегі ірі кәсіпорын талай қиындықты жеңіп, бүгінде аяғына нық тұрды. Солтүстік қазақстандық энергетиктер өздерінің кәсіби шеберліктерінің арқасында облыстық қауіпті тіршілігін кәсіпорындардың үздіксіз жұмысын жоғары деңгейде қамтамасыз етуде. Биыл 22 желтоқсан энергетиктер күні 2-ші Петропавл жылу электроэнергия орталығының 55 жылдығымен тұспа-тұс келіп отыр. Қос мерекеге орай облыс әкімі Ерік Сұлтанов сала мамандарын атқарған қажырлы еңбектер үшін марапаттады. 2-ші Петропавл жылу электроэнергия орталығының бас метрологы Салават Галямов бүгін аймақ басшысының алғыс хатына ие болды. Ол кәсіпорында 2002 жылдан еңбек етуде. Мен алдымен метрология бойынша инженер болып жұмысқа орналастым. Кейін цех меңгерушісінің орынбасары болдым. Қазір орталықта бас метрологпын. Бүгінде менің қарамағымда 8 адам жұмыс жасайды. Әрқайсысы өз ісінің шебері. Сондай ақ бұл күні екі адамға құрметті энергетик атағы берілді. Борис Кавзалов солардың бірі. Бұл оның алғашқы марапаты емес. Осыдан 5 жыл бұрын метролог маманға өз ісінің үздігі медаль табысталыпты. 96 года в этом. Екінші Петропавл жылу электроорталығына мен 1996 жылдар орналастым. Биыл энергетика саласына келгеніме 20 жыл толды. Жұмысымыз ауыр әрине. Жерлестеріміз жылы жерде болу үшін тер төгудеміз. Бүгін еңбегімнің бағаланып жатқанына қуаныштымын. Бұл жетістіктеріміз біздің алдағы жұмысымызға өзінің оң әсерін беретініне сенімдімін. Бүгін кәсіби мерекелер күнінде 58 энергетик түрлі марапатқа ие болды. Шара концерттік бағдарламаға ұласты. Мои страдания, минуты жизни в пустоте, не дети наше первое свидание, да, пускай пройдет на высоте. Сондай-ақ энергетиктер күні облыс орталығында шағын отбасылық жатақхана қолданысқа тапсырылды. Кезінде қаңырап бос тұрған бұл үй Севказэнерго акционерлік қоғамының қаражаты есебінен қайта қалыпқа келтірілді. Ал сыртқы инженерлік желілерді таратуға қаражат облыс қазынасынан бөлінді. Үйдің ашылу салтанатына өңір жетекшісі Ерік Сұлтанов қатысып баспананың таспасын қиды. Кейін аймақ басшысы жатақхананың ішін аралап көріп, құрылысшылардың жұмысына жоғары бағасын берді. Осы күні Севказэнерго акционерлік қоғамының жұмысшыларын энергетиктер күнімен құттықтады. Бүгін кәсіби мереке күні Севказэнерго акционерлік қоғамы өз қызметкерлеріне және қала тұрғындарына мына жаңа жатақхананы тапсырып отыр. Бұндай қадам біздің тұрғындар үшін олардың көңіл күйіне жақсы ерекше ықпал етеді деп ойлаймын. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығында осындай үлкен сыйлық жасап жатқан компания басшыларына алғысымызды білдіреміз. 90 пәтерлі үйдің 18-і баспана кезегінде тұрғандарға берілмек. Қалған пәтерлерді Севказэнерго акционерлік қоғамы жұмысшылары жалдап тұрады. Денис Шишкин солардың бірі. Ол осыған дейін ата-анасымен тұрып келген. Настроение замечательное. Кәсіби мереке қарсаңында жұмысшыларға үй беріліп жатқаны қуантады. Пәтердегі бөлмелер кең, әрі жарық, орталықтандырылған жылу жүйесіне қосылған. Алдағы уақытта енді үйленіп, келіншегіммен осында қалағанымша тұра аламын. Жамбыл көшесі 223 мекен жайында орналасқан тұрғын үйдің әр пәтерінде ас бөлмесі мен жуынатын орны бар. Биыл ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай облыс аумағындағы 800-ге жуық адамға рақымшылық жасалуы мүмкін. 19 жасар Артур Вартанов пробация қызметінде есепте тұр. Ол бір ай бұрын біреуге қасақана ауыр дене жарақатын салыпты.
Сол үшін 3 жылға шартты түрде бас бостандығынан айрылған. Артур Вартанов рақымшылыққа ілігуге ниетті жандардың бірі. Менің жазалғаныма бір айғана уақыт өтті. Мен қоғамдық орындарға бара алмаймын. Түнгі сағат 10-нан кейін үйде отыру керекпін. Және үнемі пробация қызметі мамандарының жіті бақылауындамын. Бұл өзіме ұнамай жүр. Маған рақымшылық жасалады деген үміттемін. Елбасы ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына орай рақымшылық жасау туралы заңға 1990-ның 13-ші қол қойды. Сол күннен бастап прокурорлар рақымшылық туралы заңдағы талаптарды 6 айдың ішінде орындауы қажет. Қылмыстық теріс қылықтар және онша ауыр емес қылмыстар жасаған адамдар жазадан босатылады. Олардың үстінен ашылған істері жабылады. Заң аясында кәмелетке толмағандар, жүкті әйелдер, 50 жастағы әйелдер, 60 жастағы ер адамдар босатылады. Ауырлығы орташа қылмысқа барған адамдарға жазасының өтелмеген бөлігі айыппұлға не бас бостандығын шектеуге ауыстырылады. Орташа қылмыс жасағандар айыппұл төлейді, немесе жаза мерзімінің өтелмеген бөлігі қысқартылады. Балаларға қастандық жасағандар, елдің ішінде бүлік шығарғандарға, екі не одан да көп адам өлтіргендерге жеңілдік қарастырылмаған. Заңға сәйкес өңірдегі түзету мекемелерінен 40 адам босатылмақшы. Алайда олар пробация қызметінің бақылауында болады. Сондай ақ пробация қызметінде есепте тұрғандарға да рақымшылық жасалады. Өңірдегі пробация қызметінде 1040 адам есепте тұр. Соның 534-іне кешірім жасау қарастырылған. 323-і толығымен босап шығуы мүмкін. Тағы 208 адамның жазасын өтеу мерзімі қысқаруы мүмкін. Қазіргі таңда өңір прокурорлары рақымшылыққа іліккендердің құжаттарын жинастыруда. Ол дайын болысымен соттарға жолданбақ. Жергілікті Зиксту акционерлік қоғамы және Қазақстан темір жолы ұлттық корпорациясы акционерлік қоғамы арасында 17,5 миллиард теңге сомасына шарт жасалды. Зиксту зауытында 650 адам жұмыс істейді. Валерий Медынин мұндағы ең тәжірибелі мамандардың бірі. Еңбек өтілі 40 жылға толды. Ол қазір вагон дөңгелегінің көпшегін қондырғының көмегімен қашап жатыр. Бір ауысымда бұл цехта осындай бұйымның 25-і дайындалады екен. Соңғы үлгідегі білдектерде жұмыс істейміз. Тиісінше өнімділік жоғарылады. Қондырғы дөңгелектің ішкі сақинасын жоғары дәлдікпен қырнайды. Дөңгелектің біреуі 450-ге тартады. Жүк көтергіштік қабілеті 30 тоннаға шақталған. Осындай қос дөңгелекті белтемірге кигізіп, оны сынақ алаңында тексерістен өткізу процесі 4 сағатқа созылады екен. Биыл Зиксту акционерлік қоғамы былтырғымен салыстырғанда көп тапсырыс салып, сәйкесінше өндіріс көлемін 2 есеге ұлғайтыпты. Бүгінде 4 миллиард теңгенің тауарын шығарып, жоспарлы шаруаның көп бөлігін тындырыпты. Біз негізінен Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының тапсырысын орындаймыз. Биылдан бастап Қазақстанда вагон құрастыратын компанияларды қолдауға бағытталған мемлекеттік бағдарлама іске қосылды. Бұл біз үшін үлкен көмек. Биыл 6 миллиард теңгенің, ал 2017 жылы 17,5 миллиард теңгенің тауарлы өнімін шығару. Қазір зауыт толық қуатында жұмыс істеп тұр. Биыл Зиксту акционерлік қоғам әкімшілігі 80 футтық платформа мен ірі габаритті астық тасымалдайтын вагондарды құрастыруға рұқсат алды. Қосалқы бөлшек саймандардың 40%-ын әзірге Ресейден алдыртады. Келешекте мұндағылар жергілікті локализацияның үлесін 100%-ға жеткізуді көздейді. Биылдан бастап зауыт көлемі 80 фунтқа дейін жететін контейнерлерді тасымалдайтын теміржол платформаларын құрастыруға рұқсат алды. Ұзындығы 25 метрді құрайтын бұл платформа 70 тонналық ауыр жүктерді көтеруге қауқарлы. Мұндай көлік құралы Қазақстан бойынша әзірше Петропавлда құрастырылмақ. Жыл соңына дейін Зиксту зауыты 130 жүк вагонын шығармақшы, ал 2017 жылы оның саны 1500-ге дейін жетеді. Келер жылдан бастап мектеп бітіруші түлектер бір емес, енді 2 сынақтан өтетін болады. Алғашқысы ол білім ұяларында аттестатты алу үшін емтиханды тапсырса, келесісі жоғары оқу орнынан түсуге арналған ұлттық бірыңғай тестілеу. Осылайша түлектердің білімін тексеру одан әрі күрделене түсті. Бірақ бұның арқасында алтын белгіні алу жеңіл дейді. Бұрындары төсбелгіні тек ұлттық бірыңғай тестілеуден кілең 5 алып шыққан оқушылар тағынса, енді оны мектептегі емтиханды жоғары бағаға тапсырғандар да иеленеді. Жалпы білімдерін университетте жалғастырам деген түлектер бұдан былай міндетті 3 пәннен бөлек 2 сабақты өздері таңдайтын болады. Абудос Махамбетов атындағы облыстық дарынды балаларға мамандандырылған гимназия-интернатының оқушысы Саягүл Сәрсенбиева болашақта филолог мамандығын меңгермек. Ол қазіргі өзгерістер күрделене түскендіктен дайындықты күшейттік дейді.
Қазіргі уақытта біздің мектепте ұбт-ға дайындық өте қызу түрде жүріп жатыр. Ол біздің жаңағы оқу іс меңгерушілерінің бізге құрған жаңағы күнделікті күн тәртіптердің арқасында өте қызу жүріп жатыр. Бірақ осы жылы жаңа форматты енгізді. Әрине, ол біраз қиындықтар туғызып жатыр. Бірақ оған қарамастан біздің жаңағы мектебіміздің беделіне қарап, біздің мектебіміздің осындай мұғалімдерінің арқасында біз біраз шыңдарды бағындырып жатырмыз. Ұлттық бірыңғай тестілеуді жоғары оқу орындарына түсуге арналған емтихан мен мемлекеттік гранттарды бөлінетін жүйе болмақ. Бұның сұрақтары да жаңартылады. Шектігі пай сол қалпы 50 балл. Ал талапкерлер 3,5 сағаттың ішінде берілген 120 сұраққа жауап берулері қажет. Түлектер ұлттық бірыңғай тестілеуде таңдайтын екі пән мамандықтарына байланысты болулары керек. Олар жұп болады. Яғни физика таңдалса, оның қатарында математика жүреді. Ал міндетті үш сабақта оқушының функционалдық сауаттылығы тексеріледі. Профильді пәндерде 30 сұрақтың 10-да 2 немесе оданда көп жауаптар болады. Ал қалған 3 пәнде бір дұрыс жауап бар 20 сұрақ беріледі. Ал мектеп қабырғасындағы емтиханға келер болсақ, онда да түлектер 5 пәннен сынақ тапсырады. Олардың 4-еуі міндетті. Ал соңғысын оқушы болашақ мамандығымен байланыстырып өзі таңдайды. Ол пәннен түлек тест жазатын болады. Обязательные экзамены – это... Міндетті төрт пәнде Қазақстан тарихы, алгебра, қазақ және орыс тілдерінен емтихан тапсырады. Тарих ауызша, ондағы билетте 2 сұрақ болады. Ал үшінші тапсырмада оқушы карта кестелерімен жұмыс жасайды. Қазақ мектептеріндегі оқушылар орыс тілінен. Орыс тілді мектепте оқитындар қазақ тілінен тест тапсырады және өз ана тілдерінде эссе жазады. Ал алгебра пәні бойынша түлектер бақылау жұмысын орындайтын болады. Айта кету қажет, ұлттық бірыңғай тестілеуден тек таңдаулы түлектер ғана босатылады. Яғни математика пәнінен 5 халықаралық олимпиадада жеңіске жеткен оқушылар сынақтан өтпей, бірден грант иегері атанады деп жоспарланған. Қазіргі таңда оның тізімін білім және ғылым министрлігі әзірлеу үстінде. Жалпы биыл өңірде 3564 түлек мектепті бітірмек. Олардың 130-ға жуығы алтын белгіге үміткер. Сынақ кезінде түлектерді тасымалдауға, жатақханаларға орналастыру мен тамақтандыруға облыстық бюджетінен 7 миллион теңге қарастырылған. Жалпы мектеп қабырғасындағы емтихан маусымның 1 мен 20-сы, ал ұлттық бірыңғай тестілеу маусымның 20-сы мен шілденің 1 аралығында өтетін болады. Петропавлдықтар үшін жағымды жаңалық. Ұлттық банк айналымға қалалар сериясындағы соңғы монетаны шығарды. Ол Петропавл қаласына арналған. Онда шаһарымыздың гербі бейнеленген. Монеталар Нейзильберт қоспасынан жасалыпты. Диаметрі 23 мм, ал салмағы 4,71 граммды құрайды. Бұл монетаның номиналы 50 теңге. Бұл монеталар біздің Қазақстан Республикалық банк филиалдарында сатып алуға болады. Осы Петропавл монетаның жалпы тиражы 50 000 дана. Бұл бүкіл Қазақстан бойынша. 50 теңгеліктің айналымға шығарылғанына бірнеше күн болды. Онымен сауда жасауға да болады. Ал жаңа жылдық сыйлыққа неаларын білмей жүргендердің құлағына алтын сырға. Ұлттық банк монета сыйлық сериясынан номиналы 100 теңгелік ескерткіш монета шығарды. Шақа 925 сынамалы күмістен жасалған. Таралма 4000 дана. Бұл монета сіз өз туыстарыңа, жақындарыңа сатып алуға болады. Бұл монетада жаңа жылдарыңызбен үш тілде бейнеленген. Және бұл монетаның сату бағасы 10800 теңге. Бұл монет ерекшелігі ол 4 бұрышты. Тағы қаржы институты жүректен жүрекке сериясымен махаббат монетасын қолданысқа енгізді. 3000 данамен шығарылған шақаның құны 14600 теңге. Салмағы 31,1 грамм. Монетаның сырт жағында екі ғашықтың алтындатылған бейнесі бар. Петропавлда жылу құбыры жарылып, Советская және Истолин көшелеріндегі 10-нан астам үйді су басып қалды. Салдарынан жеке сектордағы баспаналардың жертөлесіндегі сақтаулы тұрған барлық азық-түлік жарамсыз болып қалған. Айта кету керек, кей баспаналардағы ыстық су деңгейі 17 сантиметрге дейін жеткен. Аптаның сейсенбісінде облыс орталығындағы Болатпаев көшесі 30 мекен жайында орналасқан хоккей қорабының төбесі құлады. Оқыс оқиға түс кезінде орын алды. Абырой болғанда бұл уақытта нысанның ішінде ешкім болмаған. Жұмысшылар түскі үзіліске шығып ғимаратты кілттеп кеткен. 2 жыл бұрын тұрғызылған нысан Петропавлдағы алғашқы хоккей алаңы болатын. Ғимарат төбесінің не себепті құлағаны әлі белгісіз. Бұл ретте тиісті сала мамандары зерттеу жұмыстарын жүргізіп мән-жайды анықтау үстінде. Солтүстік қазақстандық ауыр атлетші Азия Кубогының жеңімпазы атанды. Жарыс Катар елінде өткен болатын.
77 келіге дейін салмақ дәрежесінде өнер көрсеткен жерлесіміз Айдар Қазов жалпы 317 келі салмақты көтерді. 21 жастағы спортшы жылқы көтеруде 140 келілік зіл темірді бағындырса, серпе көтеруде басынан 177 келін асырған. Солтүстік қазақстандық жасөспірім республикалық инновациялық жобалар байқауының жүлдегері атанды. Химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің 9-шы сынып студенті Сергей Швец конкурста арнайы жүлде аталымын жеңіп алды. Жерлесіміздің крахмал мен глицерин және судан жасаған тың жұмысын қазылар жоғары бағалаған. Теріскейлік Қуаныш волейбол клубы ел біріншілігінде көш бастады. Әуедіпті алақанда ойнатқан бұрымдылар жоғары лиганың 25-ші чемпионатының қос турында да қарсылас шыдатпай барлығын қоғадай жапырды. Қазіргі таңда жерлес спортшылардың қоржынында 24 ұпай бар. Енді қыздардың алдында қалған 3 турды да нәтижелі өткізіп ұлттық лигаға өту міндеті тұр. Жаңа жылда жаңа тариф 2017 жылдан бастап қала тұрғындарын тіршілік көзімен қамтушы Қызылжар су серіктестігі қызмет ақысын көтермекші. Сөйтіп келесі жылдан петропавлдықтар судың әр текше метріне 6,5 теңге, кәріз үшін 6 теңге артық төлейтін болады.